Армысыздар, эфирде жаналықтар. Күнін айшықты оқиғасы біздің топтамамызда. Студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаналықтарымыздан көретіндеріміз. Қаламызда клизма жасатқан екі бүлдіршін жансақтау бөлімінен бірақ шықты. Тікшекке арнайы сұйықтықтың орнына сутегі тотығын құйып жіберген медбикелердің қателігінен сәбилердің ішкі құрылысы күйіп кеткен. Серік Ахметовке қатысты сотта куәгерлер Қарағанды облысының бұрынғы әкімі Бауыржан Әбдішев пен қала әкімінің орынбасарына қарсы жауап берді. Жарты күн бойы сұралған күдіктінің екеуі де екі шенеуніктің заңсыз тапсырмаларын орындап келгендерін айтты. Шет ауданында су апатынан зардап шеккен 9 отбасы жаңа үйге қоныстанды. Облыс әкімі Ағадыр кентіндегі жаңадан тұрғызылған үйлердің құрылысымен танысып, қоныс иелерімен пікір алмасты. Қаламызда клизма жасатқан екі бүлдіршін жансақтау бөлімінен бірақ шықты. Тікшекке арнайы сұйықтықтың орнына сутегі тотығын құйып жіберген медбикелердің қателігінен сәбилердің іш құрылысы күйіп кеткен. Қаны тоқтамай жатқан балаларға дәрігерлер қазір қанды емдеп жасарын да білмейді. Ал өрескелдікке барған қызметкерлер бірден жұмыстан қуылған. Екі жасар Османның үш күннен бері жағдай осы. Алдартынан дамылсыз аққан сұйықтық тоқтар емес. Дәрігерге клизма жасатуға келген анасы баласының шыңғырғанын айта түсетсе, тікішекке арналған су емес, уылығы шықылды құйып жіберген. Ребенок весь посинел. Балам көгеріп демалмай қалды. Өлді деп ойладым. Өйткені алғашқы 50 грамы құйылғанда бала шырқыраған. Тоқтатыңдар дегеніме құлақ асқан пенде болмады. Ақыры талып жансақтау бөлімінде ғана есін жиды. Бірақ қан әлі тоқтаған жоқ. Дәрігерлер не істерін білмейді. Османнан басқа тағы 5 жасар бүлдіршін бар. Ол да дәл осындай күйде. Дәрігерлер ауруын басатын дәрі беріп қана жұбатып отыр. Қызметкерлерінің қателігін мойындаған басшы балаларға қандай ем-дом қонатын білмейді ал. Менің бұйрығыммен жаңа ғана сол күні кезекшілік жасаған екі мейірбекемен бір дәрігер жұмыстан шығарылды. Бөлім жетекшісімен тағы бірнеше дәрігерге қатаң сөгіс жарияланды. Сумен сутегі тотығын қалайша ауыстырып алды деген сұраққа ешкім жауап бере алмай отыр. Жағастатарлық жағдай аймақта алғаш рет болғандықтан аққалатылар ел ордаға жіберуге әзір. Ал 6%-дық сутегі тотығынан ішіріген балалар арнайы препараттармен ғана ауруын басып жатыр. Гүлізе Мирханғызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Серік Ахметовке қатысты сотта куәгерлер Қарағанды облысының бұрынғы әкімі Бауыржан Әбдішев пен қала әкімінің орынбасарына қарсы жауап берді. Жарты күн бойы сұралған күдіктінің екеуі де екі шенеуніктің заңсыз тапсырмаларын орындап келгендерін айтты. Нет, я прояснил, что я отчитался в электронной переписке о том, что я ездил, и о том, что я видел там. Но подробный отчет в том виде, в котором, ну, как я его помню, что это должен быть какой-то там документ с названием, отчет там, содержанием, с какими-то рекомендациями на нескольких там местах, возможно, там, томах, я не знаю, я такой не успел сделать. Жобалық сметалық құжаттарды орындайтын СТК Конор компаниясының басшысы Руслан Сыздықов Бауыржан Әбдішевтің тапсырмаларын 2011 жылдан бастап орындағанын айтады. Мемлекеттік айыптаушылардың сұрақтарына жауап берген кәсіпкер экс-басшының міндеттемелерді электронды пошта арқылы беріп тұрған дейді. Бірақ сөзін дәлелдейтін хаттардың біреуде қылмыстық істе болмай шықты. Ал сұралған екінші куәгер де транспорттық логистикалық кешеннің құрылысына рұқсаттама қағазын басшылардың тапсырмасымен жасап келгендігін мәлімдеді. 2012 жылы 10 шілде күні менің кабинетіме сол кездегі қала әкімінің орынбасары болған Айбар Телғарин келді. Ол маған транспорттық логистикалық кешеннің құрылысына өздеріне тиімді қорытынды жасап беруімді сұрады. Кеденнің бұрынғы басшысы Серік Баймағанбетовті соққыға жыққан қарағандылық полиция қызметкері сотталды. Кінәсі толық дәлелденген. Руслан Попеванның қолына кісен салынып, облыстағы Шахтинск қаласының сот залынан түзеу мекемесіне жеткізілді. Осыған дейін емханаға түсіп сотқа анықтама қағазын жіберген Руслан Попеван 2,5 жылға бас бостандығынан айырылды. Оның қатаң режиміндегі түзеу мекемесінде жазасын өтеген кеден комитетінің экс-басшысын соққыға жығып, аңыраған абақтыда бір тәулік бойы заңсыз ұстаған дәлелденді. Серік Баймағанбетовке жалынаш күйде еден жуғызған колония қызметкерлері бұйрықтың орындамаған үшін қол жұмсапты. Ол әуелі 10 жылға сотталып, кейін шартты түрде босатылған кеденнің бұрынғы төрағасы күдікті 10 жылға бас бостандығынан айыруды сұраған. Поповян Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі 141-ші бабы бойынша кінәлі деп танылды. Алғашында ақша беріп, кепілдеме арқылы бостандықта жүрген полиция қызметкерінің бұл тартпау шарасы 2,5 жылға бас бостандығынан айыру жазасына ауыстырылды. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілерімен.
Галвин. А классындағы телеселік жүйесі. Узақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Шет ауданда су апатынан зардап шеккен 9 отбасы жаңа үйлеріне қоныстанды. Облыс әкімі Ағадыр кентіндегі жаңадан тұрғызылған үйлердің құрылысымен танысып, қоныс иелерімен пікір алмасты. Шет ауданда 95 үй көктемде қызыл судың астында қалған болатын. Сарапшылар оның 8-і апатты жағдайға жатқызып, мемлекет қайта салып берді. Алғандай шырақ жұлдыздан орындалды. Арманым осынау үйді тұрғызған әз халқымдан айналдым. Ардақ Қасымның үйі көктемде су астында қалған. Енді жаңа пәтерге ие болып, отбасымен қуанышқа кенелді. Екі қабатты бұл үйде 8 отбасы қоныстанбақ. Ардақтың отбасы да 3 бөлмелі баспаналы болды. Жаңа салынған ғимарат еңселді де кең. Қыста да жылы жарық болатындай заманауи талаптар ескерілген. Тұрғындар билік өкілдері мен құрылысшыларға алғыстарын білдірді. Наурыз айында біздің үйде су алып біткен апат болды. Су апаты болды ғой. Тасқын судан. Сонда су кетіп, тіп сол үйімізді неге жіберді? Списайнаға жіберді, сыносқа мінекей. Мінекей сол үйдің орнында, мінекей өздеріңіз көріп отырсыздар ма? Мен үлкен зәулім үй салып беріп отыр. Сол мәре сарап отырмыз отбасымызбен. Енді мынау халқымыз жақсара берсін, халықтың жағдайы. Қазақтың шаңырағы әрқашан досында биік бола берсін. Шет ауданында көктемгі су тасқынынан кейін 17 пәтер, яғни 8 үй апатты деп танылды. 2 үй тұрғындардың өтініші бойынша қайта сатып алынды. Үй құрылысына бюджеттен 97 миллионнан астам теңге қаражат құйылды. Шетстрой, Ағадыр сәулет және Альмади 2012 жауапкершілігі шектеулі серіктестіктері мердігерлік әдіспен құрылыс жұмыстарын жүргізіп аяқтады. Жаңа қоныс иелеріне облыс әкімі тұрмыстық заттар сыйлады. Біз қойған мерзіміміз осы қыркүйектің біріне дейін тапсырамыз деп едік. Бірақ кішкене кідіріп қалғаны бар. Әрине уақыттың таршылығының арқасында кейбір кемшілік те бар шығар. Бірақ та оны енді болашақта мына үйдің иелері өздері де қолдан жұмсап ретке келтіреді деп ойдамыз. Ағадыр кентінде 2 қабатты және 1 жер үй салынған. Су тасқынынан зардап шеккен тұрғындарға жалпы сомасы 25 миллион теңге көлемінде материалдық көмек көрсетілді. Ал 7 отбасыға қосымша 8 миллион 800 мың теңге жергілікті бюджеттен 13 мың теңгеден астам қаржы қайырымдылық қорынан бөлінді. Кеткен техниканың, мебельдерінің қаржылары төленді, текущий ремонттың ақшасы төленді, капремонттың ақшасы төленді. Енді осы қалынған, кейінгі қалған мынау 8 үйдің құрылыс жұмыстары аяқталып, мұны қазір тапсырып жатырмыз. Мынау салынып жатқан үй 45 миллион тұрады, жасаған оценкаға байланысты. Әкімшілік қызметкерлерінің айтуынша, су апатынан зардап шеккендерге тиісті көмек берілді. Құрылыс аяқталды. Жалпы қаржы облыстық және республикалық бюджеттен бөлінгенмен, инженерлік жұмыстар жергілікті биліктің қолдауымен атқарылды. Сіздердің де еңбектеріңіз жемісті болсын. Алла тағала осы биылғы тасқын су осы мерзіммен кетсін. Әрқашан аспанымыз ашық, отанымыз тыныш болсын. Жаңабек Нарев, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал 28 қыркүйекте Қарағанды облысында күзгі сенбілік айлығы басталатын болады. Тазалық жұмыстарына 200 мыңнан аса адам атсалыспақ. Бұл коммерциялық ұйымдар, мемлекеттік қызметкерлер, пәтерленуші кооператив мамандары, жеке сектор және көпқабатты тұрғын үй тұрғындары. Сенбілік барысында 38 мың гектар аумақ тазаланып, 400 тонна күл қоқысты сыртқа шығару жоспарланып отыр. Бұған мыңға тарта техника жұмылдырылмақ. Облыс әкімдігіндегі халқалы жиынның әлқиссасы тазалық жұмыстарын жүргізудің жоспарынан басталды. Тазалыққа ерекше мән беретін аймақ басшысы бұл жұмыстарға әкімшілік қызметкерлер мен оқушылардан бөлек мемлекеттік емес ұйымдардың өкілдерін тартуға шақырды. Себебі қоршаған ортаның тазалығына үлес қосуға әркімде міндетті, деді Нұрмұхаммед Әбдібек. Бұл сенбілікке барлық жауапты жетекшілерді, тіпті басқару формасы мемлекеттік емес ұйымдардың да басшыларын, оқушы жастарды тарту қажет. Яғни бұл істе кім жұмыс істей алады, солардың барлығын да жұмылдыру керек. Ал Қарағанды қаласында бір ай аралығында 4 сенбілік өткізеді деп есеп берді қала әкімі. Қосымша таза бейсенбі шаралар жүргізілетін болады. Шаһарда 8 учаскеге бөліп, арнайы бақылау мен тексеріс жасап отыратын жауаптылар тағайындалды. Абаттандыру жұмыстары бойынша қала және аудан әкімдеріне аймақтардағы кәсіпорындар маңындағы елді мекендердің территориялары бекітіліп берілді. Күзгі сенбілік айлығы кезінде басты мақсат тек жұмысқа ғана бөлінбек.
Сонымен қатар, облыс әкімі көктемгі су тасқыннан зардап шеккен ауылдарды ерекше назарға алуға тапсырды. Жаз бойы жүргізілген құрылыс жұмыстарынан соң маңайын абаттандыруға міндеттеді. Жалпы осы жылы күзгі сенбілікте өңір бойынша 18 мың түп ағаш отырғызылмақ. Қол қойып жатқан жұмыстарымыз бәрі ретімен мезгілінде орындалып, мына біздің елді мекендеріміз жақсы болып тұрсын. Сондықтан сәттілік тілеймін сіздерге. Бұқаралық шараға қатысушылардың белсенділігін арттыру мақсатында қала аудандарда үздік аула байқауын ұйымдастыру көзделіп отыр. Тазалық айлағы 28 қыркүйектен басталып, 24 қазанда аяқталатын болады. Ал жалпы облыстық сенбілік қазанның 10 күні өтеді деп жоспарлануда. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы. Алдағы жылы жаңа жылу құбырлары салынған жолдардың бетіне ұсақ тас және асфальт төселінбек. Бұл жұмыстарды атқаратын кәсіпкерлердің шаруасы жіті қадағаланбақ, себебі кірістерін жасыруы мүмкін. Ал балабақшалар мен мектептердегі орын жетіспеушілік мәселесі біртіндеп шешілуде. Бүгін қала әкімі Нұрлан Әубәкіров қалалық мәслихат сессиясында депутаттар алдында есеп берді. Толығырақ тілшіміз жалғастырады. Қала бюджетінің есебі алдағы уақытта қалай жүргізілмек, күрделі экономикалық кезеңге жобалардың жүзеге асырылу тетіктері нені қамтымақ, аймақ экономикасының даму үшін қаламызға қаржыгерлерді қалайша тарту қажет. Бүгін шаһар басшысы Нұрлан Әубәкіров депутаттар алдында 8 айдағы жұмыс қорытындысының есебін жария етті. Мәслихат сессиясына түрлі басшылық өкілдері де қатысты. С учетом предложений депутатского корпуса. Депутаттық корпус ұсыныстарын есепке ала отырып, жаңа бастамаларға бірнеше миллиардтаған қаржылар қарастырылды. Бұл аулаларды жаңарту, Майқұдықтағы жаңа мәдениет үйінің маңайын абаттандыру, Солнышко балалар бақшасының маңындағы жолды жөндеуге жіберілмек. Қарағандыда мемлекеттік бағдарламалар қалай жүзеге асуда, әлеуметтік аз қамтылған жандарға көмектер қалай көрсетілуде, құрылыс жағы қалай жүріп жатыр, жер қатынастар мен сәулет жұмыстары қалай дамуда. Бұл сұрақтардың барлығының жауабын әкім өз есебінде айтып өтті. Нақтырақ айтқанда, барлық бөлімдер бойынша тоқталды. Бұл жерде абаттандыру жұмыстары да коммуналдық шаруашылықтан назардан тыс қалмады. 8 айдың қорытынды есебі жарты сағат бойы тыңдалды. Депутаттар мен азаматтардың жазған өтініштері бойынша жүргізілген жұмыстың өзі ауыз толтырып айтарлықтай. Тіпті қала ішінде тәртіп бұзушылық санының артып кеткендігі де сөз болды. Бұл заң бұзушылықтың көбейіп кеткендігінен емес, оларды жіпке тізгенде етіп тіркеуге алу жұмыстарының таңғалықта жүргізілгендігінен деді. Құрметті депутаттар, мен өзімнің баяндамамда бірнеше мәселеге қатысты сұрақтарды көтердім және келесі жылға арналған жоспар туралы айтып өттім. Бұрындарда атап өткенде әртүрлі саланы қамтыған сауалдардың барлығы да міндетті түрде қарастырылады. Сөзімді аяқтай келе, мен барлықтарымыздың бірлесе тізе қоссақ алынбайтын қамал жоқ екенін айтқым келеді. Елбасының тапсырмаларын мақсатты және жетістікті түрде жүзеге асыратын боламыз. Әкімнің баяндамасында айтылған мәселелердің барлығы да депутаттарға жақсы таныс. Соңғы 8 айдың ішінде халық қалаулылары бірнеше рет тексеріске де шыққан болатын. Сондықтан да көтеріліп отырған жайттардың барлығы да күн мәселесіне бірінші рет қойылып отырған жоқ. Нәтижесінде шенеуніктер қала басшысының есебін тиімді деп таныды. Ағымдағы жылы енгізіле бастаған құрылыстың кешендік дамуы, коммуналдық жеке меншік нысандарына жүргізілген жөндеу жұмыстары және қайта қалпына келтіру жұмыстары қиындыққа қарамастан өз нәтижесін беруде. Дегенмен де, экономикалық күрделі кезеңде белді бекем буып, 2016-2018 жылдарға арналған қала бюджетінің жобасын жасауға арналған дайындық жұмыстары да басталып кетті. Айта кету керек, жаңа бюджеттік есепте барлық шығындар біршама қысқаратыны сөзсіз. Бұл әлеуметтік сала нысаны ғимараттарының жөндеу жұмыстары, жол белгілері толықтай 100% қойылған, жасанды шөптер де төселінген. Бұдан шығатын қорытынды инженерлік құрылыс коммуникациялары мен жылу су, электр қуатын мен қамтамасыз ету күштіліктерінің мәселелерін шешу керек. Бұл тұтынушылардың сапалы коммуналдық қызметтермен қамтамасыз етпек, оның ішінде Қарағанды қаласының шағын елді мекендері де кірмек. Қалалық мәслихат сессиясының кезекті 5-ші шақырылымының жұмысы туралы алдағы жаңалықтардан беретін боламыз. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы. Жаңалығымызды жағымды хабармен жалғастырсақ, шаһарымызда ата заңымыздың 20 жылдық мерейтойы аясында елге елеулі қызмет сіңірген азаматтарды марапаттау жалғасуда. Қалалық мәслихат сессиясы отырысының соңында 3 депутатқа маңызды жиынға орай құрмет грамоталары тапсырылды. Ағартушылық қызметі бар 2 депутат пен 1 медицина қызметкерінің өкілі біршама жылды құрайды. Бүгін мәслихат отырысында қала әкімі Нұрлан Әубәкіров Жанаділ Мұхтаровқа, Геннадий Ивченкоға және Сәния Боранқұловаға құрмет грамотасын табыс етті. Бұл халық қалаулыларының барлығы да бірнеше шақырылымға депутат болған. Айта кету керек, Геннадий Ивченко жерлестерінің мәселесін шешуге 4-ші рет шақырылса, Сәния Боранқұлова мен Жанаділ Мұхтаров 3-ші рет қатарынан қатысуда. Бүгінгі берілген марапат қағазында олардың қала және облыстың әлеуметтік және саяси қоғамдық өміріне еңбек және шығармашылық үлес қосқандар жазылған.
Жүріп келе жатқан көліктен құлап түскен Қарағанды ауруханасына жеткізген 39 жастағы әйел қайтыс болды. Облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметінің мамандарын айтуынша, оны өткен сейсенбіде отбасында шу шығарғандығы үшін полиция қызметкерлері үйінен алып кеткен. Ішімдікке сылқия тойып алған келіншек көлік ішінде байбалам салып жүріп бара жатқан машинадан секіріп кеткен. Нәтижесінде алынған жарақаттардан аурухана төсегінде көз жұмды. Қазір құқық қорғау органдары аталмыш іс бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдарын жүргізіп жатыр. Аталған азаматша мас күйінде болғандықтан учаскелік полиция инспекторлары мен полиция бөлімшесіне әкеле жатқан, сол сәтте ол көліктен шықпақшы болып секіріп кеткен. Алған дене жарақаттарының салдарынан ол ауруханада қайтыс болды. Бүгінгі таңда аталған факты бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру және қызметтік тексеру жұмыстары жүргізілуде. Жыл басынан бері шағын тәртіп бұзушылықтың саны 1200-тен асқан. Енді қоғамдық орындарда тыйым салынған жерлерде тасталған темекі тұқылы үшін 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынбақ. Бүгін бір топ еріктілер мен студент жастар ішкі істер департаментімен бірлесе отырып, қоғамдық тәртіп қауіпсіздік белгісі атты флешмоб ұйымдастырды. Қала тұрғындарына қоғамдық орындардағы тәртіп пен ережелер жазылған парақшалар таратылды. Құқық қорғау өкілдерінің айтуы бойынша әкімшілік кодекстің 34-ші бабы бойынша заңмен тыйым салынған орындарда екінші рет өрескелдікке барғандары 15 күндік әкімшілік қамау жазасы күтіп тұр. Сондай-ақ ашық суға тойып алғандарға да біршама жазалар қарастырылған. Екі ретке дейінгі құқық бұзушыларға ақшалай төлем жазасы берілсе, үшінші рет қамауға алынбақ. Шараға қатысушылардың айтуынша, бұл шағын істен күтілетін нәтиже көп болмақ. Қазіргі заманда осы далада темекі шегушілік, алкогольдікті пайдалану көп болып бара жатыр. Соның алдын алу үшін осындай шара өткізуді ұйғардық. Енді көше тазалығын сақтауға, тәртіп сақтауға көмектесер деген ойдамыз. Жол жүру ережесі баршаға ортақ, ал тәртіп бұзғандар әкімшілік жауапқа тартылуы тиіс. Қаламызда жол сақшылары ереже бұзушыларды анықтау мақсатында тексеріске шықты. Жол сақшыларымен бірлесе бақыла жүргізген 1-2 сағаттың ішінде ғана бірнеше жол ережесін бұзушы анықталды. Жазадан жалтаруға тырысқан жүргізушілер саналуан сылтау айтып полиция қызметкерлерінің алдында ақталуға тырысты. Дегенмен заң баршаға ортақ, жиі бұзылатын жол ережелерінің тізімінде жылдамдықты арттыру, қарсы бағыттағы жолға шығу және бағдаршам белгілерін елемеу сынды құқық бұзушылықтар бар көрінеді. Жол жүру ережелерін сақтамайтындарды анықтау мақсатында бақылау жүргізудеміз. Қарсы беттегі көлік жолына шығу, сақтық белдігін тақпау, ұялы телефонмен сөйлесу және жаяу жүргіншіні өткізбеу фактілері жиі орын алып жатады. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.